Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, апай? Мен қолым барлығын ұрлай беріп, мен де суханаға ау деймін, иә? Бұл қашаннан бері басталды өзі? Білмеймін ғой, сол қашаннан бері басталған ше? Апай, мен емдей аласыз ба? Қалай емдеймін? Тиіспеңіз, мен алдындағы кітаптарға тиісіп жатқаншы. Алып келіңіз, алып келіңіз, алып келіңіз. Мен шығыңызшы, мен қалай емдеймін? Алып кет помадамды. Охрананы алып кетіңдерші. Бер помадамды. Мен екінші помадам ғой. Мә, ұрлап кеттім ау уже. Айбай, жүрегім. Жүрегім ай, дәрігер көмектесіңізші маған. Жүрегім ауырып жатыр, жүрегім. Ей! Ай, кімге айтып жатыр? Сізден басқа кім тұр мына жерде? Сізге айтып жатырмын. Отыруға бола ма деп сұрамайсыз ба? Отыруға бола ма несі? Адамды бірінші емдеу керек емес пе? Дәрігер, отыруға бола ма? Ал, отырыңыз. Мен жүрегім ауырып жатыр, көмектесіңізші. Жүрегім ай, жүрегім, жүрегім. Саламатсыз ба деп амандаспайсың ба? Бар, құры бар, амандаспай. Кет бар. Құр, құр, құр. Кет, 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 кет. Саламатсыз ба, дәрігер, отыруға бола ма? Иә, отырыңыз. Менің жүрегім ауырып бара жатыр, көмектесіңіз маған. Мен өліп бара жатырмын, жүрегім ай, жүрегім. Сіз қай жерге келіп отырғаныңызды біліп тұрсыз ба? Иә, біліп тұрмын. Аурухана сіздің екінші үйіңіз. Қалай сонда? Ойбай, мектеп екен ғой. Аурухана сіздің үшінші үйіңіз. Направлениемен келмейсіз ба? Бар, кет, көріңіз, көріңіз. Кет, кет, кет. Жүрегім ай, дәрігер көмектесіңізші, жүрегім. Қойшы сен де бір ше. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Банкерсіз ғой, ә? Жоқ, балшымын. Маған бал ашып беріңізші, менің болашағыма. Болашағыңа? Болашағыма, иә. Болды. Картамен ашып отырмын, если чё. Так, сен өз жасың қаншада? 20-да. Сен тағы да 20 жыл қиындық көресің ғой. Шаршап өліп талып, 40 жасыңа шейін жаным, жаным ашиды саған ше. 20 жыл көп қой, жарайды, шыдаймын. Бірақ 20 жылдан кейін мен бақытты боламын ғой, ә? Жоқ, ей, кім айтты саған, қуасың ба? Сол қиындық өміріңе үйреніп кетсің. Соған ғой сен сен менің жаныма ашып отырғансың. Ой, бір. Жылап жібергенсің ғой. Жылатып жібергенсің. Ал балалар, бүгін енді тарих сабағы. Ең бірінші енді мынау журналда бағасы жоқтардан сабақ сұрап шығайын. Ең бірінші кім айтады? Аяжан. Аяжан, тұра ғой, сабақ айт. Сабаққа дайынсың ба? Ағай, бүгін дайын емеспін мен. Дайын емес болсаң, отыр, 3. Келесі, келесі. Алина, сен тұра ғой. Сабаққа дайынсың ба? Иә, ағай, дайынмын. Ой, молодец, отыр, 5. Енді? Өлі, ағай. Онда мен не дайынмын? Дайынсың, дайын болсаң, онда айт. Дайын емеспін. Мақұл, үш ала салайын. Мынау өкпелеп жатқан несі? Ағайға өкпелеген несі? Ағай, негізі мынау да дайын емес негізі. Алина, сен дайын емессің ба не? Дайынмын, ағай. Айтшы кәне. Ұлы Отан соғысы 1941 жылы басталып, 1945 жылы аяқталды. Ой, жарайсың.